Азербайджандық әуесқой азамат өзінің көлік жайында жарыс машиналарын құрастырады. Қажетті қосалқы бөлшектерді де өз әзірлейді. Автомеханиктің ендігі арманы электромобиль, яғни болашақтың көлігін жасап шығару. Субхан Садыгов мектеп жасынан көліктерге ерекше қызығушылық танытқандардың бірі. Аңсаған арманына жету үшін техникалық білім алып, машина құрастырушы инженер мамандығын меңгерген. Ойындағысын жүзеге асыру үшін өз көлік жайын пайдаланады. Ең алғашқы көлігі де міне осы. Бұл өткен ғасырдың 50-ші жылдары әйгілі болған Lotus ұшқыр машинасының тақылеттес нұсқасы. Мұндай қымбат көлікті сатып алуға қаржылай қауқарсыз болған соң, қарапайым автомеханик оны өз қолымен құрастырып шыққан. Бұл көлікті қалашында жүргізуге болады. Машинаның аспасы жоғары орналасқан. ВАЗ-2107-нің қосалқы бөлшектерін пайдаландым, бірақ басым бөлігін өзім жасап шықтым. Көшеде барлығы қызыға қарайды, тіпті жол полициясының өзі таңғалады. Әзірге ешкім айыппұл салған емес. Сонымен қатар Субхан Формула 1 болидін де құрастырған. Әр бөлшегі қымбат тұратындықтан қаражат жағынан қиналған механик көлікті жасап шығаруға 3 жыл уақытын сарп еткендігін де жасырмайды. Қозғалтқышымен тетіктер жиыны BMW көлігінен алынған. Әрине, басқа да автомобильдердің қосалқы бөлшектерін пайдаландым. Оны жарнама бейнебаян түсіруге жалға беріп тұрамын. Жалпы алғанда болидке кеткен қаржының басым бөлігін қайтарып алдым. Корпусын темірден өзім жасап шықтым. Қала ішінде жүре алмайды, себебі машинаның қондырмасы өте төмен. Бүгінде автомеханик бірегей дизайндағы тағы бір көлікті жасап жатыр. Бірақ әзірге ешкімге көрсетпеймін дейді. Болашақта Субхан электромобиль құрастырғысы келеді. Тіпті болашақ машинасын жасап шығаратын компания ашуды армандайды. Оған қыруар қаражат қажет болса да, ол арманнан бас тартпайтындығын айтты. Жансұлу Дүйсенәлі, Шафа Калиева, Хабар 24, Әзербайжан.